Елбасымен қызметтес болған қайраткерлер Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының жас мамандарымен кездесті. Жүздесу барысында тұңғыш президенттің Қазақстанның дамуына қосқан орасан еңбегі жайында айтылды. Сондай-ақ елбасы жолдауының басым бағыттары сөз болды. Қазақстанның нығая аяққа тұрып экономикалық даму бағытына қарышты қадам жасауына тұңғыш президенттің қосқан үлесі қомақты. Қазақ елінің әлемдік аренада ойып тұрып өзірінің табуына тікелей себепкер болған Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлы істеріне куә болған Оралбай Әбдікәрімов, Болат Ахметғалиев сынды әр жылдары жауапты шептерде тізгін ұстаған қайраткерлермен Марфуға Айтқожина сияқты мәдениет майталманы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының қызметкерлері мен жас мамандарына елбасының орасан еңбегі туралы емен жарқын әңгіме барысында айтып берді. Жастар өз кезегінде президенттің жүріп өткен жолы өскелең ұрпақ үшін өнеге екенін жеткізді. На сегодняшний день мы живем. Бүгінде біз келісім орнаған бейбіт заманда өмір сүрудеміз. Мұның бәрі тұңғыш президенттің сарабдал саясатының нәтижесі деп білемін. Сонымен қатар елбасының тікелей бастамасымен әсем Астана қаласы бой көтерді. Президенттің 2050 жылға дейінгі стратегиясы Қазақстанды 30 дамыған елдің қатарына қосады деп сенемін. Бүгінгі кездесуде мемлекеттің қайраткерлері елбасының еңбек жолы туралы айтып өтті. Бұл біз сияқты жас мамандарға өнеге тәлім болып қалады. Экономикасы қуатты елге айналу мақсатынан таймай, президенттің Қазақстан 2050 стратегиясын негізге алып, өркендеп келе жатқан Қазақ елінің болашағына жас мамандар нық сенім білдіріп, аға буын ұрпаққа өнегелі әңгіме үшін алғыс білдірді. Достық Талғатұлы, Ерзат Сайтхан, Астана.